Атарнасын тікелей эфирінде таң студия бағдарламасы теледидарды енді қосқан көрерменге қайырлы таң дейміз. Той науқаны басталғалы тойшыл қауым неше түрлі креатив ойларды жүзеге асырып, қуанышты сәттің ерекше өтуіне барын салуда. Я, мәселен, күні кеше әлеуметтік желіні бір видео шулатты. Бейне жазбада Қызылордадағы тойда ойын ойнап, жеңіске жеткен қонаққа бір қапшық қант сыйға берілді. Иә, бұл видеоны енді бәрі талқылап жатыр. Шын мәнінде бүгінде аса қажет азық-түліктің бірі сол қант. Сондықтан қажет нәрсені сыйлыққа беру де дұрыс деп ойлаймын өз басым. Және ол азық-түлік тапшы. Ешқай жерін таппайсың. Соны айтып отырмын ғой, қымбат. Иә, ал биылғы тойлар тағы несімен ерекшеленеді, жалпы той трендтері қандай? Осы тақырыпты кеңінен талқылау үшін студияға қолөнер шебері Мөлдір Қажыбекованы шақырдық. Қайырлы таң, Мөлдір ханым. Студияға қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Көңіл күйіңіз қалай? Керемет, өте керемет. Сіздерден шақырту алғаннан бері сондай ерекше энергиямен, қуанышпен мінекей келіп отырмыз студияға. Тамаша. Бізде қуанышымыз көргенімізге. Мөлдір ханым, енді жыл сайын тойдың бір өзінің бір тренді болып жатады. Қазір трендте не? Қазіргі трендте өздеріңіз көріп отырғандай, осындай ағаштан жасалынған, дәлме аяқтарымен бірге жасалынған осындай заманауи үлгідегі тойбастарлар. Ағаштан жасалған. Иә, бұны мен өзім ағаштан жасалған, иә. Ағаштан жасалған. Сонда әр столға осындай бір тойбастарды дайындайсыз. Бұны тек қана құдаларға қойып жаттыңыз ғой мынаны. Мен ұстап көрсем болады ма? Иә, бұл астынан көтеріп ұстаңыз. Корзина, иә? Астынан көтеріп ұстаңыз. Себебі ішінде әйел адам көтере алмайды ау деймін. Сіздерге қанша килограмм? Сіздерге енді құрылы келмейін деп, енді сіздерге дәм салып алып келді. Бұл енді екі қабатты, бізде жаңағы поднос деп жатады, той табақ. Той табақ. Бұл да енді трендті. Бұны да көтеру керек. Қазіргі таңда көбіне осыған сұраныс көп. Ал енді бұлардың бағасы қанша болады екен? Маған осы қызық болды. Бағасы қазіргі таңда менден сатылымда 32 мың теңге тұрады. 32 мың теңге тұрады. Ал мына себетім менде 17 мың, 18 мың. Сонда тәуекел ойлаш, бір тойда шамамен бір 12 стол болады, қонақтар. Жоқ, әр столға деген жоқ қой. Бұл құдалыққа. Құдал. Бұл құдалыққа апарылады. Құдалардың дәрежесіне байланысты көрдің ғой. Үй тоғыз деген бар, жаңа нан салып апарады біздің өзіміздің қазақтың салт дәстүрі бойынша. Иә, соған арналған ерекшелігідегі. Енді бізде ең басты тойда құдаларды таң қалдыру ғой. Сондықтан қазақ шашылса, тойға шашылып жатады. Сондықтан маған әрбір келген тұтынушы сондай бір керемет ұсыныспен келеді. Менің құдаларым таң қалсыншы депші. Сондай бір үлгіде жасап берші деп. Бағасына қарамайды. Бағасына қарамайды. Себебі біз білесіздер, қазақ қонақ жайлы, қонағын әрқашан сыйлаған және де соларды қуанту үшін барын салған. Сол үшін де маған сондай өзім тұтынушыларым енді той саласы болғандықтан ерекше үлгідегіні сұрап жатады. Өзім енді былайша айтқанда фантазиям бар, жаңа ойымды қосып, идеяларым бар, сонымен әдемі қып жасап беремін. Көңілдерінен шығып жатады қазіргі кезде. Енді бір мынандай себетті жасау қанша уақыт алады? Енді мен бұл саламен 5 жыл болды айналып жатқаныма. Бастапқыда мен қарапайым коробка дейміз ғой, содан жасаған болатынмын. Бірақ та енді ол кезде енді сол тренд болды. Одан кейін келе-келе қазір енді дамып жатырмыз, Аллаға шүкір. Осындай ағаштан жасалғандар сұраныстар келе бастады. Ал енді мен қалайды осыны үйренім керек дедім. Өзім ойымды қостым, жан-жақтан қарадым. Түркияға да барып оқып келген болатынмын. Ол жақта бұл сала өте жақсы дамыған. Именно осы ағаштан жасалған подностар жаңағы жоғары деңгейде ол жақта. Сол жақтан да көріп, идеяларды алып, Қазақстанға келіп, өзім жасап көрейінші, неге жасамасқа деп жасап көрдім. Аллаға шүкір, мен көріп отырғандарыңыздай қолымнан келді. Қазіргі таңда осы сұранысқа ие болып жатыр мінеке. Жалпы бұл өнермен айналысу ой қайдан келді, неден басталды? Иә, мен өзімнің мамандығым, өзім Қазақ ұлттық университетінің бітірген мұғалімімін. Мұғалімін, қазақ тілі әдебиетінің мұғалімін. Бірақ та енді бәрімізге қосымша бір табыс керек болды бір жағынан, бір жағынан хобби іздедім де. Сосын ойладым, өзім кішкене тігінге жақын болғаннан кейін осындай нәрсені жасап көрейінші деп.
жена тәуекел жасадым. Сонда жасап едім. Керемет қолымнан шыға бастады. Жаңағы статусқа қоямыз қазіргі таңда. Жақындарыма жасап бастадым. Ол кісілер тапсырыс бере бастады. Одан кейін кете береді ғой. Той деген өзі, той алан деген бір реклама десем де болады ғой. Қаншама халық жиналады, жан, бірінен кейін бірі сұрайды. Сондықтан жақсы жүріп кетті былайша айтқанда. Сонда осы салаға қазір мен толығымен кіріп кеттім. Мұғалім емеспін. Осы салада, былайша айтқанда, шағын кәсібім десем болады. Керемет. Ал жалпы тапсырыс бергендер арасында ең ерекше бір өзіңіз ұмытпайтындай, сондай бір таңғалдырғандай бір тапсырыс болды ма? Тапсырыстар болып тұрады енді, жаңағы неше түрлі өздері жаңа суреттер жібереді, осындай дәл осындай болсыншы депші. Мен ешқандай білмеймін, енді бұл маған берген дарым бекен, жібереді, мен қорықпайым, жасайым деп айтам. Жасайым деймін, тәуекел жасайым, бір алладан сұрап, дәл солай жасап беруге тырсам, сонда жаңа таң қалып жатады. Сенің парақшаңда бұл себет жоқ қой, бірақ сен қалай жасадың деген сияқтышы, неден жасадың деп. Сондай таңғалатын жағдайлар болып жатады. Енді бұл да менің бір өзімнің жаңағы сол маған не береді, шабыт береді. Сөйтіп ары қарай енді тоқтамауға үлкен жаңағы мүмкіндік та болды. А бағана Перза сұрады, қанша күнде дайын болады? Соны қанша сағатта я жасап болам бұны? Сағат па, күн ба? Жасайсыз ба? Иә, біреуін. Қазіргі таңда сол 5 жыл болды дедім ғой, енді қол үйренеді, машықтанады. Қазіргі таңда дәл осы сепетті, егер де менде материал жаңа кесулі дайын болса, құрау менде 1 сағатта алады. Ал егер кеспеген болса, онда 2 сағатта осы сепетті жасап бере аламын. Сыртын матамен өзіңіз қаптайсыз. Әрине, тігіп. Сіз кәдімгі фабрика сияқты екенсіз. Тез-тез бәрін дайындап бересіз. Иә, өзім сондай жылдам адаммын, бір жағынан. Енді мұндай бизнеспен айналысу қалай былай? Табысты ма? Табысты ма? Әрине табысты, әрине табысты. Біз әр қашанда бұның өзіндік шығыны, қазір айтайын сізге 5000-6000 көлемінде шығады. Бірақ әрине уақытты бағалаймын, еңбегімді бағалаймын, сондықтан бағанды осылай қоямын. Ол енді бұл өмірде уақыттан қымбат дүние жоқ қой. Сондықтан уақытымды бағалағандықтан осындай бағада сатылады. Оны бағалап жатқан менің тұтынушыларыма мың алғыс айтамын. Енді Мөлдір ханым, пандемия қазақтың тойына әсер етті деп жатады. Жалпы өзіңіз байқадыңыз ба? Иә, қызық болды. Жалпы карантин деп жатты ғой, енді ойбай той тоқтайды деп. Жоқ, той тоқтаған жоқ бізде. Себебі той, үлкен той болмаса да, құдалық міндетті түрде болады. Құдалық міндетті түрде болады, иә. Ал құдалыққа апаратын дәл осы себеттер. А бұған менде тапсырыс тоқтаған жоқ. Сондықтан жасадым, кішігірім болсын, үйде жасап жаттым ғой. Пандемия сізге дымды әсер етті? Әсер етпейді. Әсер етпейді. Үйдің ішінде тойды жасап жатты. Балашағам жанында, иә. Емін еркін жасап, Аллаға шүкір, қазіргі таңда жақсы табыс алып келіп жатыр. Жалпы мен ойлаймын да, бұл бұйым енді той бастар. Бір алғаннан кейін енді құдалар алып кетеді ғой. Содан кейін олар да басқа жерге қолданса да болады ғой. Олар келесі құдаларына береді, сөйтіп кете береді. Әрине, бұл бір жағынан ырым ғой. Кім той болсын деген ниетпен алып кетеді де, мен де үйімде той болсын деп. Кімнің баласы жаңа үйленбей жатыр, жаңа күйеуге шықпай жатыр, иә, қыздар алып кетеді де, біздің үйде той болсын деген ниетпен алып кетіп жатады. Ал енді бір қызығы, батыс жақтарда бұны прокатқа да береді. Прокатқа беріп те айналысады екен. Маған көбіне, иә, батыс жақтан сұраныс тапсырыстар түсіп жатады, маған мықты қып жасап берші Мөлдір депші. Ағаштан жасаймын ғой, өйткені аяқтары да мықты болсын, бізде жаңағы прокатқа алады бұны депші. Бір нен өзім 5000-ға прокатқа алады екен. Сонда біреу емес, бір құдалыққа 5 алып жатады. Сонда құдаларға бір күнде қанша? Иә, құдалар ішіндегі жаңағы несін алып, алады, өздері алып кетті. Ал несін ол жақта қалыпты екен ол жағдай. Егер мынаны той бастарға қойса, мен ана ыдысын алып алатын едім. Ішіндегісін бәрін таратып-таратып, ең соңғысын мен алып алатын едім. Мен ойлаймын, сол үйге алып кеткен жағдайда да бұны қойып қой, бір дизайн ретінде бір заттар салып қойсаң болады. Өте керек зат негізі. Мөлдір ханым, енді өзіңіз шәкірт тәрбиеледі екенсіз, иә? Енді мына өнерді бөліспеске болмайды ғой. Өте дұрыс. Шәкірт тәрбиелегеніз. Жалпы қазақтың қыз келіншектері қалай осындай өнерге қызығушылық танытады ма? Өте қызығады, өте қызығады. Сондай дайрект дейміз ғой, қазір сообщениядан сообщение сұранысқа ие шынымен де. Себебі біздің қазақтың қанында, қазақ қыздарының қанында тігіншілік бар. Көбісі тігінге жақында сұрайды. Өйткені еще тойшыл халық біз, иә? Сондықтан сұранысқа өте ие. Үйренем деушілер өте көп. Басым көпшілігі
бір қызығы менде үлкен кісілер үйренеді. Үлкен кісілер, 45-тен жоғар кісілер. Көп не сұрайды. Себебі балалардың үйлені тойы болады. Мен ол кісілерге айтам, сіздер неге көп шығындаласыздар? Үйреніңіздер өздеріңіз. Үйреніп, өз балаларыңызға, өздеріңіз жасап берсеңіздер. Қандай керемет, е? Сабақтар бәрі түсінікті. Өте керемет, қазір қуанады, сондай бар шәкірттерім деп жатам, бірақ ол кісілер енді үлкен ғой менінде. 60-тан асқан кісілер де өздері жасап, қазір өз тойларын жасап, сондай бір лебіздерін білдіріп жатады. Ол да мені қуантады әрине. Ал сіздің курсыңыз қанша тұрады? Курсым, қараңыз, курсымның бағасы 65 мың теңге, 65 мың теңге онлайн. 65 мың теңге. Бір бағаны ұстаймын, ондай жаңағы екі-үш баға мұнан алмасам болмайды. Сүру деген жоқ оны, таныс деген сияқты. Мен ойлайым, 65 мың теңге өте жаңағы тіпті нарықта арзан баға негізінде. Себебі бір комплектің өзінің бағасы 85 мың теңге тұрады. 85 мың. Ойланышы, ол кісі бүкіл сабақтың жа техникалар үйреніп алады, бір комплект жасады, 85 мыңға сатты, ал баға шықты. Өзінің ақшасы үстіне пайдасында көреді. Ал енді әлеуметтік желіде мүмкін басқа біреулер жасай ма осындай? Жасайды. Өте көп. Сіз жалғыз емес? Әрине, жалғыз емеспін. Соның ішіне таңдап алғандарыңызға рахмет. Демек, бәсеке көп. Бәсеке десем бекен, үйретіп жатқандар аз. Үйретіп жатқандар өте аз. Және де бұл жерде сапа өте маңызды. Мен өзім бірден көргеннен кейін сапаны көріп отырасың. Бұл саланы жақсы білгеннен кейін қараймыз ғой бізде. Қандай бәсекелестеріміз бар екен дейсі. Мен оны бәсекелестемеуші едім, әріптестер деуші едім. Әріптестерім, себебі оларды еңбек етіп, өздер нандарын тауып отырған адамдар. Сондықтан әріптес деп олар қолдап отырамын. Әрқашан конкурент ретінде мүлде қарамағам. Бар. Бір-екі мен танитын қыздар бар, жақсы жасайды. Бірақ енді олардың сабақтары өте қымбат. Мен бір ой түйгенім, шыны керек, Қытайдан арзан дүние алғанша, біздің осындай хендмейд қол өнерінен жасалған, сапалы дүниені алған. Енді қазақтың қол өнерін өзіміз көтермесек, кім көтереді? Мен сондай енді шетелде естіп жатамыз, енді бізге ол қайдағы жоқ бір сурет болуы мүмкін, бірақ оның бағасы сұмдық болып жатады. Керемет бір картина, қандай да бір сызықтары болса да бір керемет сатып жатады ғой өзі. Сонда мен қараймын да, ал бізде кәдімгі еңбектен жасаймыз, бірақ бағалау аз да бізде. Вот сол бағаласа екен деймін. Бағаласа екен деймін, өнер дамыса екен деймін, шеберлер көп болса екен, шеберіміз шындала берсе екен деп тілеймін. Қаншама өте еңбекқор қазақ қыздары бар. Қазір шәкірт тәрбиелеп отырғаннан кейін көзім жетеді, сол кісілердің де алға жылжуына сондай бір көмегім тисе екен деген бар біліміммен аянбай сондай көмектесіп отырамын. Тіпті клиент табуға да көмектесіп отырамын. Тамаша. Тамаша. Енді бағалау үшін қазағымыз бай болсын, кең болсын, тойымыз көп болсын. Сізге шығармашылық табыс тілейміз. Ой, рахмет. Өнеріңіз өрге жүзе берсін. Әр қазақтың төрінде осындай той бастар тұрсын. Той бастар тұрсын. Осындай әдемі, бағалы. Табыстарыңыз мол болсын. Тағы да күтеміз сізді. Күніңіз сәтті өтсін. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Таң студия бағдарламасының барлық шығарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.